Израильдің теңіз жағалауында медузалар қаптап кетті. Осы улы жәндіктердің кесірінен жағажайлар қаңырап қалды. Медузалар бірнеше адамды шаққанан кейін жұрт суға шомылудан аулақ. Осы елге демалуды жоспарлағандар осы жағдайды ескеруі тиіс. Шілденің ми қайнатар ыстығына қарамастан Хайфа жағажайларында халық саны тым азайып кетті. Бұрынғыда емес, тіпті толқын соқпай, су жылыса да демалушылар теңізге жолағысы келмейді. Мәселе медузада болып тұр. Денес іркілдеген мөлдір түсті теңіз жәндігінің кейбір түрі адамға қауіпті дейді мамандар. Биыл медузалар үйірі аралас. Дегенмен көбісі шамамен 90% ең тараған рапелеме намадика түріне жатады. Ол адамға қауіпті. Көлемі жағынан ірі кейде диаметрі 1 метрге дейін жетеді. Айта кетер бір жайт, медузаның тікелей шағуы ғана емес, үлкен мөлшерде суға шашатын жасушалары да қауіпті. Адамға тисе қатты күйдіріп жіберуі мүмкін. Бұл жылда қайталанатын құбылыс. Әдетте медузалар шілде айында жағаға жақындайды. Теңіздің бір текше метрінде осында 10 жәндік болуы мүмкін. Су ішінде денеңе тигенде тоқтың шағын разряды ұрғандай сезесің. Ал медузаның өзі шақса, денсаулыққа біршама зиян келуі ғажап емес. Біз жаттығудан соң балалармен жүріп қоқыс жинадық. Лагерімізде осыған бөлінген уақыт бар. Жағалаудағы қоқыспен бірге суды да тазартамыз. Арнайы киім киюге ерініп едім, міне нәтижесін көріп тұрсыз. Бірнеше жерден шаққан. Ғалымдардың айтуынша, биылғы жылдың әсері бөлек. Медузалар әдеттегіден де көбейіп, уы да күшейген. Дәрігерлер медуза шаққан жерді бірден жуып, улы жасушаларынан тазарту керек дейді. Сосын тиісті дәрілерді жағып тұрған абзал. Биыл медуза шаққан бірнеше адам ауруханаға ауыр халде түскен. Экологтар бұл қауіп тамыз айының ортасына дейін сақталады деп отыр. Ғани Мұқаш, Сергей Ауслендер, Хабар 24.